Балалар 4-ші сынып 45-ші сабақ пысықтау сабағы. Бірінші есепте айтады 25 мыңды дейді 5-ке көбейт. 363 мыңды 30-ға бөлгенде осыны азайту керек дейді. Не істейміз? Бірінші балалар санды көбейтіп алайық. 25-ке 5-ті көбейтсек біз білеміз 125 мың болады. Азайту 363 мыңды 30-ға бөлетін кезде мына нөлдерді қысқартып жіберсек болады. Сонда санға санды бөліп аламыз бірінші мына бүтін сандарда. 363-ті 3-ке бөлсек 121, 2 нөлді тіркей саламыз. Енді баған түрінде азайтып көрейік. 125 мың азайту 1 0 1 2 1. 0-ден 0-ді азайтамыз. 10-нан 1-ді алсақ 9, 5-ден 1 қаржап қойдық 4 қалды, 4-ден 2-ді алсақ 2, 2-ден 1-ді алсақ 1, 1-дің өзін түсіреміз. Сонда жауабы 112 мың 900 болады екен. Балалар келесі есепте айтады 800 бен 6 сандарының бөліндісін 600 бен 60 сандарының көбейтіндісіне қос дейді. Не істейміз? 800-ді 6 санына бөледі екенбіз, балалар. 1800 екен, кешіріңдер. Сонда 18-ге 6-ны бөлсек 3, 2 0 тіркей саламыз. Қосу 6-ға 6-ны көбейтеміз. 36, 1 2 3 0-ді тіркей саламыз. Сонда 36 мыңға 300-ді қоссақ, балалар 36 мың 300 болады. Келесі үшіншісін көрейік. 35 мың дейді балалар. Бөлу керек 2-ге. Осыны 100 есе кеміт дейді балалар. 100 есе кеміт десе 100-ге бөл деген сөз. Көбейтіндісі екен. 35 мыңға 2-ні көбейту керек екен. Сонда 35-ге 2-ні көбейтсек балалар 70. 3 нөлді тіркейміз. 100-ге бөлеміз. 100-ге бөлгенде балалар 2 0 мен 2 0-ді қысқартып жібереміз де. Не қалды? 700 қалды. Жазамыз. Мысалдан қарайық, балалар 835-ті көбейту керек 500-ге. 500-ге. Балалар 0-ге мән бермей, санға санды көбейтіп алайық. Баған түрінде 835-ке 5-ті көбейтсек, 5 5-ім 25, 5 түсіп 2 ойда. 5 3-ім 15, ойдағы мен 17, 7 түсіп 1 ойда. 5 8-ім 40, ойдағы мен 41. Сонда балалар 4175 және 2 0 тіркейміз. Түсіндік, Келесісін көрейік. 542-ні көбейту керек 600-ге. Балалар не істейміз? Жаңағы сияқты 542-ге 6-ны көбейтіп аламыз. 6 2 12, 1 ойда. 4 6 24, ойдағы мен 25, 2 ойда. 5 6 30, ойдағы мен 32. Жазам 3252, мына 2 0 тіркей саламыз. Түсіндік, Келесісін көрейік. Үшінші нөмірді 540-ті балалар 300-ге көбейту керек. Не істейміз? Нөлдерге мән бермей, санға санды көбейтіп алайық. 54-ге 3-ті. 4 3-ім 12, 2 түсіп 1 ойда, 5 3-ім 15, ойдағы мен 16. 162 және балалар мына қалып кеткен нөлдер тіркеп жазуымыз керек, Түсіндік, Келесінде 640 көбейту 800. Балалар не істейміз? 64-ке 8-ді көбейтеміз, баған түрінде. 4 8-ім 32, 2 түсіп 3 ойда, 6 8-ім 48, ойдағы мен 51 жазайық. 512 2 0 тіркейміз. Тағы бір 0 бар, 3 0 тіркейміз. Төртінші есепте тиімді әдіспен есептеу керек, яғни балалар 1251-ге 4-ті көбейтіп 5-ке көбейткеннен бізге жеңіл болады екен 4-ке 5-ті көбейтіп алсақ, яғни ана сандардың орнын ауыстырамыз, 5 көбейту 4 дейміз. Ана 1251 мен 5-тің орындарын ауыстырдық балалар, 5-ке 4-ті көбейтсек 20, 1251-ге көбейтеткенбіз. Яғни 20 деп тұр ма? 2-ні мына санға көбейтейік. 2 1251 көбейту 2. 2 1-ім 2, 2 5-ім 10, 1 ойда, 4 ойдағы мен 5 және 2. 2502-ні көбейтеміз. Неге? Мен 1 0 жаза саламыз тіркеп. Түсіндіге, тағы біреуін көрейік. Мысалы 2452 дейді, көбейтілген 2 және 5 дейді. Балалар 5 пен 2452-ні орнына ауыстырамыз. Сонда 5-ке 2-ні көбейтсек біз білеміз, 10 екеніне. Ал 10 деген балалар мына санның артына 1 0-ді тіркей саламыз деген сөз. Келесі есепте айтады балалар, 5-ші есепте жылдамдық уақыт берген арақашықтық табу керек. Мына үшбұрыш формуласы бойынша жоғарыда тұрған санды S дегеніміз ол, төменде тұрған 2 санның көбейтіндісі. Яғни 5 км сағат 2 сағат, арақашықтығы 5-ке 2-ні көбейтсек 10. Енді мына жерде балалар арақашықтықты бар, жылдамдық бар, уақыт табу керек. Ал уақыт дегеніміз балалар осы арақашықтықты жылдамдыққа бөлеміз. Яғни біз 480-ді бөлеміз 60-ға. 48-ді 6-ға бөлсек қанша балалар? 8, нөлдер қысқарып кетті. Сонда мына жер 8 сағат болады екен, Және мына жерде жылдамдықты табу керек, балалар. Жылдамдықты табу формуласы тең S бөлінген Т. Яғни S бізде 480,
Уақыт 12. 48 12-ге бөлсек 4, 0-ді тіркеп жаза саламыз. Түсіндік, е? Өрнек түрін жазу керек. 20 шкаф бар дейді. 20 шкафтың әрқайсысында 7 сөре дейді. Демек 20-ны 7-ге көбейтеміз. Сосын әр сөреде дейді 50 жәдігер қойған. 20-ның 7-ге көбейтінсін және 50-ге көбейтеткенбіз. Балалар, былай көбейткен жеңіл, сондықтан біз 7 мен 50-дің орындарын ауыстырып көбейтейік. Сонда 20-ға 50-ді көбейтсек, яғни 2-ге 5-ті көбейтсек 10, 2 0 тіркеп жазамыз 1000. 7-ге көбейтсек 7 1000 екен.